Экранға мұқият қарап, өзіңізге ұнаған бір ерінді таңдаңыз. Егер бірінші ерінді таңдасаңыз, сіз өзгелерден өзгерексіз, үнемі көңілде жүресіз, адамдармен тез араласып кетесіз, басқалардан тек жақсылықты көріп, жағымды ойлар ойлайсыз. Бұл өзіңіз үшін де жақсы. Жануарларды жақсы көресіз, қызықты фильмдер көріп, әңгіме дүкен құрғанды ұнайды. Романтикалық кештерге қарағанда, жақыныңызбен өткізген әрбір сағатты артық көресіз. Екінші ерін. Санға қарағанда сапаны жоғары қоятын адамсыз, әдептісіз, күнделікті қайталанатын әдетіңізді бұзғандарды аса ұната бермейсіз. Сырт көзге өзіңізді сенімді көрсетесіз, бірақ та іште өз-өзіңізді бағалау деңгейіңіз өте төмен. Ақылды, парасаты жансыз, барлығын бақылауда ұстай білесіз. Сізге сақ болу керек, себебі кейде сеніміңізді ақтамайтын адамдарға да сенім артып қоясыз. Өзгелерге шабыт беретін әңгіме айтуды жаныңыз сүйеді. Үшінші ерін, сіз өзгелерге пайдаңызды тигізуді ойлап тұрасыз. Ұйымдастыру жұмыстарында жолыңыз жиі болады, бірақ үйде бәрі басқаша. Жеке өміріңізде тепе-теңдік табу қиын, жүйке жүйеңіз жиі жұқарады. Барлығын назарда ұстағыңыз келеді, бірақ ол үшін балансты таба білуіңіз керек. Өмірге деген көзқарастар қалыптастыруға көбірек уақыт бөліңіз. Төртінші ерін, сіз үнемі бір жаққа асығасыз. Тәуліктің 24 сағаты аздық ететіндей қабылдайсыз. Оңаша ойлануды ұнатпайсыз. Сол себепті үнемі айналысатын бір нәрсе табуға тырысасыз да жүресіз. Қатаң тәртіппен жүресіз. Бірақ бақытты өмір сүру үшін бұл сізге қажет пе? Осыны да ойлап қойыңыз. Шабыт беретін адамдармен жиі араласқаныңыз дұрыс болмақ. Бір сәт аялдап, әлемнің рахатын сезінуге уақыт бөліп көріңіз. Бесінші ерін, ойшыл әрі мейірімді жансыз, бірақ сізге өмірде эмоциялар жетіспейді. Болашаққа нақты қандай мақсатыңыз бар екенін біле бермейсіз, алайда пайда келерін сезесіз. Не нәрсе бақыт сыйлайтынын, жаныңыздың нені қалайтынын түсінуіңіз керек. Өмірді сүйесіз, демалысты да жақсы көресіз, бірақ жұмысыңызды да сүйіспеншілікпен істеу керектігін естен шығармаңыз. Өз қадір қасиетіңізді арттыра біліңіз. Алтыншы ерін, сіз еңбекқор әрі өзгермелі адамсыз. Сезімдеріңізді сыртқа шығаруды аса ұната бермейсіз. Әлемді өзгерте алатындығыңызға сеніміңіз мол. Сізбен араласқан адамдар сіздің бойыңыздағы қарапайымдылық қасиетіңізді жоғары бағалайды. Өмірдің мәнін мұңнан іздейсіз, өз-өзіңізбен жиі торығып та отырасыз. Негізінен жайсыздық пен депрессия өміріңізді тек қиындата түседі. Сол себепті одан бас тартыңыз. Нөмірі жетінші ерін, сіз уайымшылсыз, сондықтан өмірдің тосын сыйларына жолықпас үшін барлығын алдын ала жоспарлап қоясыз. Ауырдың астымен, жеңілдің үстімен жүресіз, ештеңенің байыбына бара бермейсіз, шынайы қарым-қатынастардан қорқақтайсыз. Қызығушылықтарыңыз бен армандарыңыздың артынан ілесуге еш жүрексінбеңіз, жаныңызға шаттық сыйлайтынысты табыңыз. Сегізінші ерін, жүйкесі тозған, жаңашыл идеяларға бай жұмбақ жансыз. Жаңа нәрселер ойлап тапқышсыз. Бұл өмірге деген көзқарасыңызды батыл көрсетуге көмектеседі. Интроверсияға жақын жансыз. Іске берілген терең ойлы жан деп сіз айтамыз. Интеллектіңіз қалыпты, ішкі түйсігіңізге сеніп, шабыт қайнар көзіңіз деп табыңыз. Тоғызыншы ерін, сізді басқалар жақсы көріп, сыйлап жүргені өте қатты ұнайды. Парасатты әңгіме, жақсы кітап, жаңа білім, сүйікті әуендер бұның барлығы сіз үшін ең жақсы күннің құрауыштары. Әрдайым күші пейілсіз, бұл сізге ерекше күш береді. Жетістіктеріңіз арқылы басқаларды басқарып тұрғыңыз келеді, бірақ имиджіңізге нұқсан келтіретін бірден бір жағдай бұл эгоистік. Айналаңызға зер салыңыз. Сізден де басқа жақсы көруге тұратын дүниелер жетіп артылады. Құрметті көрермен, сіз қай ерінді таңдадыңыз? Төменге пікір алаңына жазып кетіңіз. Назарларыңызға көп рахмет. Аман, сау болыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.